миллионға жуық тұрғыны бар Шымкент жылусыз қалуы мүмкін. Бүкіл шаһарды жылумен қамтамасыз етіп отырған 3-ші энергоорталық акционерлік қоғамы жаз басталғалы бері көгілдір отынсыз қалған. Оның газ беруші компанияға қарызы 1 миллиард теңгеге жақындаған соң газды өшіріп тастаған. Қалада қазір ауа райы жылы болғанымен ай соңына қарай күн суытады. Мәселені өңірлік тілшіміз тарқатып айтып береді. 3-ші энергоорталық облыс орталығын 100% жылумен қамтамасыз ететін мекеме. Қыс бойы көгілдір отын жағады. Энергоорталық алдындағы тұтынушылардың қарызы 437 миллион теңгеге жеткен. Ал өзінің жаққан газ үшін жиналған берешегі 955 миллион теңгеден асады. Жаз бойы қарызын жабуға қаржы таппаған соң газ беретін мекемеге оны қайтарудың кестесін ұсыныпты. Олар өздері жаңа график бізге ұсынып отыр. Ол графикті біз қазір қарау үстіндеміз. Осы жылы маусымы басталмастың алдында біз бұл мәселені толық шешеттеген үміттеміз. Мәселеге облыс қала басшылығы араласып, тез шешу жолын қарастырып жатыр. Ал қалада қысқа дайындық жұмыстары өз кезегімен жүргізілді. 3-ші энергоорталық өзіне, ал қала әкімдігі өзіне тиесілі құбырларды ауыстырып жөндеді. 1700 тұрғын үйдің дайындық паспорты алынған, 60 үй қалды, ол 15-ке дейін ол да бітеді күтілуде. Бюджеттік мекемелерден тек күрделі жұмыс жүріп жатқан тек бір мектепті ғана болмаса, қалған нысандардың барлықтары бүгінгі таңда да жылу маусымына дайын. Нұрлы жол бағдарламасы аясында Шымкенттегі ескірген магистральды құбырлар озық технологиямен Қазақстанда жасалған түріне ауыстырылып жатыр. Ақауын алыстан біліп отыратын болады. Арнайы терминалдар арқылы жылу жүйесінің орталығын бақылап отырған кісілер байқап отырады. Бұлдың тағы да бір ерекшелігі жылу жүйелерінен ТЭЦ-тан шыққан жылуды потребительге, пайдаланушыға 100% сақтап жеткізе алады. Енді бірер күнде жаңа құбырларға су толтырып, оны жоғары қысыммен тексеріп көрмекші. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, қорытынды жаңалықтар, Шымкент.